Қазақстандықтар енді еш уайымсыз бір-біріне бағалы сыйлық бере алады. Бүгін қаржы министрі Бақыт Сұлтанов тойда берілетін қымбат тартулар үшін салық алынбайтынын айтты. Взаимные подарки, как сегодня, так и после введения всеобщего декларирования, у нас не предусмотрено налогообложение взаимных подарков физических лиц друг другу. Когда ковер подарили или машину подарили, это не облагается. Алайда, бұдан бұрын кірістер комитеті сыйлық 4 миллион теңгеден асса құжат жүзінде сыйдың қайдан келген түсіндіру талап етілетін айтқан. Бірақ базарлықтың декларацияға енбейтін қайталаған министр, қолыңызда 4 миллионнан артық өз қаражатыңыз болса ғана, оны шотқа салып, бар екені есеп беріп, қайта шешіп алуға құқылы екеніңізді еске салды. Егер 10 миллиондық пәтер алып, тек жартысын құжат күйінде дәлелдесеңіз, қалған сомадан 10% салық алынбақ. Мұның барлығы қағаз күйінде, кедей, шын мәнде ауқаттылардан анықтау үшін жасалып жатыр, деп сендірді министр.